миссия музыканта заключается не совсем в признании, а... Музыканттың миссиясы талантын елге мойындату емес деп ойлаймын. Танымал болғанда үлкен сахналарда өнер көрсетуге болады. Қай жерде, қай елде өнер көрсетсең де сені танитын болады. Бірақ ешкімде Ростропович немесе Чайковскийдің орнын баса алмайды ғой. Бірақ өзімді біреумен салыстырып, біреуге ұқсас болғым келмейді. Скрипкада шебер ойнау арқылы адамдарға мінсіз сұлу музыка сыйласам деймін. Чайковский атындағы атақты Мәскеу консерваториясы орналасқан үлкен Никитский көшесіне қарай Брюсов қысқа көшесімен келе жатырмыз. Бүгін консерваторияның бірінші курс студенті және көптеген халықаралық сыйлықтардың лауреаты хабарымыздың кейіпкері арнайы сабақтарға қатысады. Ол қазір бар зейінін кезекті музыкалық байқауға дайындап жүрген бағдарламаға арнаған. Конкурс Андреа Пастачини. Там нет видеозаявок. Андреа Пастачини байқауында бейне жазба арқылы өтініш беруге болмайды. Кәдімгі өтініш жазып жіберу керек. Қатысатын скрипкашылар өте көп болады деп ойлаймын. Мен ең үлкен Д санатында қатысамын. Бағдарламасы да ауқымды. Бар өнерімді, білімімді ортаға салып тырысатын боламын. Байқаудан қандай нәтиже шығарын көрерміз. Профессор Ирина Васильевна Бачкова Руслан Тұрынтаевты үнемі алға жетелеп отырады. Устаз бен оқушының бірлестігінен нағыз музыка дүниеге келеді. Оның тәлімгерлігін музыкант жоғары бағалайды. Әр сөзін қағып алып айтқанынан шықпайды. Оның алдында Ресейдің халық артисі тәрбиелеген қаншама музыканттар болғандықтан Руслан устазын жерге қаратпауға тырысады. Әрине, Русланмен жұмыс істеу бір ғанибет. Ол көп еңбектенеді, тәжірибесі де мол, жақсы өнер көрсетіп жүр. Бағдарламалары ауқымды өте күрделі жасөспірімдер байқауында жеңімпаз атанды. 10-11 сыныптарда және консерваторияның бірінші курсында осы жұмыс жалғасын тапқан. Сондықтан Италияға барып өнер көрсеткенін қалаймын. Әдетте байқауларда көптеген қиындықтар болады. Әлде кімдер өздерінің таныс туыстарын өткізіп жібереді. Бірақ Руслан қайтсе де дайындалып, өзінің өнерін, қабілет қарымын көрсететін болады. Табандылықпен ұзақ дайындалған Руслан еңбегінің жемісін көрді. Италияда өткен Андреа Пастакини атындағы халықаралық скрипкашылар байқауында Руслан Тұрынтаев екінші орынға ие болды. Сол күні сахнада Русланның есімімен қатар Қазақстанда аталды. Arriva dal Kazakistan, si chiama Ruslan Tūrıntayev. Руслан знаю еще, когда он был учеником третьего класса. Русланды Қазақ ұлттық өнер университетінің жанындағы мектепте 3-ші сынып оқып жүрген кезінен танимын. Сондықтан оның өнер жолын жақсы білемін. Русланды жақында Италиядағы Пастачини байқауында көрдім. Лауреаттар концертінде ол өте күрделі шығарманы. Паганинидің диірменші сұлу қыз тақырыбындағы вариацияны ойнады. Бұл өте танымал болғанымен, мінсіз шеберлікті талап ететін қиын шығарма. Сондықтан екінің бірі оны концертте ойнай бермейді. Бірақ Русланды тыңдаған соң қатты таңғалдым. Ол жан-жақты дамуға дейін қойған. Оның қолынан келмейтіні жоқ. Кто играет, потому что это очень опасно, в кавычках опасно, ну очень сложно. Консерваториядағы оқу, емтихандар, байқаулар, Германия, Ресей, Франция, Мексикадағы концерттер. 19 жасар бозбала үшін жұмыс кестесі күрделі де тығыз сияқты. Бірақ Русланның өмір тарихын білсеңіз, таңғаларлық ештеңе де жоқ екенін түсінесіз. Ол бала кезінен табандылығымен